Лұқпан, бірінші рет жаңағыдай біздің елімізде нағыз бәсекелестік конкуренция бар сайлау өтетін болып тұр ғой. Корочкаларын көрсетті, акиматта жұмыс істейміз. Мұны қазір мынандай жерге бізбен бірге жүріңіз, плакат ұстайсыз, акиматтың шарасы деп. Маскамен жүгіріп келіп залдың ортасына плакаттарын жайды. Лұқпан русофоб, не голосуйте за Лұқпана, мы его не поддержим. Ахалят, ахалят, қашты ғой залдан. Баршаңызға сәлем. Сіздермен Гипербария арнасында Әсемпаз болмай әрнеге бағдарламасы және оның жүргізушісі мен әдеттегідей журналист Әсем Жәпішева. Бүгін бізбен бірге Қазақстанның еңбек сіңірген журналисті десем де болады. Бәріңізге аты мәлім, Лұқпан Ахмедияров ағамыз. Бірақ бүгін Лұқпан мен оның журналист ретінде жасап жүрген жұмыс туралы емес, жаңадан саясаткер ретінде рөлін бастап жатыр екен. Жақында 19 наурызда болатын мәслихатқа және мәжіліске сайлауға мәжіліске үміткер ретінде түсіп жатыр екен. Сол туралы әңгіме ететін боламыз. Лұқпан, саламатсыз ба? Ассаламу алейкум, саламатсыз ба? Уақытыңызды бөліп келіскеніңізге көп-көп рахмет. Сол ең бірінші сұрағым менің, көп адам, қазақстандықтар сізді журналист ретінде білет, саяси белсенді ретінде де шығып жүрсіз, бірақ саясаткер ретінде бірде-бір рет шықпапсыз. Енді осы бірінші рет бастағалы тұрсыз осы жұмысты. Неліктен саясатқа баруды шештіңіз? Былтыр, желтоқсан айында ғой, Украинада жүргенде, сонда Думан Мухаметкарим, сосын Динара Егеубаева, тағы бір бірнеше жаңағы белсенділер, журналистер маған шығып, сонда айтқан, Лұқпан осы сайлау болайын деп жатыр ғой. Осы сайлаудың бір айырмашылығы жаңағы өз-өзін ұсынатын сондай кандидаттар қатысуға болады екен. Қалай қарайсың, қатысасың ба дегендей сондай сұрақ қойды. Сонда бірінші рет сол сұрақты естігенде, шын айтса, бір нақты жауабын бере алмадым. Бір күмәнім болды. Но, енді 30 жылдың ішінде, шыны керек 30 жылдың ішінде, мына тәуелсіз Қазақстанда, әсіресе соңғы 15 жылдың ішінде бір ден дұрыс сайлау болған жоқ қой біздің елде. Әділ, ашық түрде бір сайлау. Сондықтан сол кезде бір күмәнім болды. Қатысам ба, қатыспай ма дегенде екі ойда болып қалдым да. Бірақ содан кейін ойланып сол шешімге келдім. Осында, жаңа ешқандай күмәнім жоқ. Біздің биліктің әдет уже дәстүр ретінде жаңағыдай сайлау өткізгенде міндетті түрде бір не заң бұзуға барады ғой. Оны білеміз, олардың жаңа құқықтарын бәрін білеміз. Бірақ осы жолы ойланып өзіме сұрақ қойып мынандай уақытта отырып қалам ба, іштен істемей ертең болашақта өкінбей қалам ба? Жаңа мүмкіндік болды, бірақ қатыспадым дегенде. Сондықтан сол осындай шешімге келдім, қатысайын, көрейік енді не болады екен. Мүмкіндік бар, жаңағыдай берватыр тіркелуге. Сосын ең біріншіде барғанда, енді Қазақстанға келдім, содан кейін мына ақпан басында тіркелу рәсімі басталды. Сонда барғанда өтініш, сосын куәлігімді жаңағы тапсырғанда сонда да күмәнім болды. Мыналар қазір менің өтінішім қабылдап ертең жауап берер деп, Лұқпан сіз сәйкес емес, анау мынау бір салтаурады. Бірақ ертесіне маған звондады облсбиркомнан, Лұқпан сіздің құжаттарыңыз бәрін тексердік, сіз сәйкес, сондықтан жаңағы налоговый декларацияны жаңағы соны тапсырыңыз, взнос төлеңіз 1 миллион 50 мың теңгені. Тіркеліңіз, сіз жаңағы кандидат ретінде сізге куәлігіңізді берейік деп. Содан кейін сол жұмыстың бәрін бітіргеннен кейін сол куәлік берді. Сол куәлікті уже алғаннан бері енді кірісіп кеттік қой осы жұмысқа. 18-ден бастап үгіт насихат басталды. Жаңағы ауылдарды мен жаңағы Батыс Қазақстан облысынан бір округтан сайланады қасын. Бүкіл Батыс Қазақстан облыстағы ауылдар, жаңағы аудан орталықтарын бәрін аралап қазір келе жатырмын, кездесу өткізіп жатырмын. Бүгін енді бірінші күн демалыс мынандай қалада отырған. Сол кездесулерден бастап өзім уақытым, қуатым жаңағы
қалай деп айтайын, сол көп уақытын бөлгесін уже ешқандай күмәнім жоқ, артқа беретіндей, шегінетіндей, ондай ешқандай ниетім де жоқ қазір уже. Өткен кісілермен кездескенде кісілер сұрап жатыр, я Оқпан, сен бұрыннан танимыз, сен журналист екенсің, баяғыдан бері сен мақалаларын да оқып жатырмыз, сен кім екенін де білеміз, сондықтан осы сен сайлауға қатысып жатыр екенсіз деп естігеннен бері біздер де қуанып жатырмыз, осы сайлауға барамыз деп. Халықтың да енді шыны керек осы жылдың ішінде жаңағы билік үйретіп қойды ғой, сайлауға бармаңыз, біз өзіміз бәрін шешеміз дегендей, оны анық түрде айтқан жоқ, бірақ білдірді кезінде халыққа. Сондықтан халық осы кісілермен кездескенде халық айтады, Лұқпан, бірінші рет жаңағыдай біздің елімізде нағыз бәсекелестік, конкуренция бар сайлау өтетін болып тұр ғой, сондықтан бұрын бармасақ та енді осы жолы барамыз, міндетті түрде дауысымызды береміз, жаңағы бақылаймыз сайлау күні учаскелерде, сайлау учаскелерінің жұмысын. Сондай халықтың ниеті бар да, шын ниетімен мына сайлауға қатысатын сондай ниеті бар, өйткені олар көріп тұр шынымен де бір бәсекелестік, шынымен де халықтың ішінен сондай билікке бағынбайтын кандидаттар бар екен. Сондықтан айтып тұрмын ғой, олардың сондай несі бар, ниеті. Енді мен өзімді алсам, енді осы 18 ақпаннан бері талай түрге түстім жаңағыдай. Күмәнім де болды. Кейде бір ауылдарға барғанда оларға енді хабар жетпей барасың, актовый залға жаңағы жиналған кісілер болмай қалады. Сонда ешқандай уже қуатында болмайды, я сонда ниетті жаңағы көңілім түсіп қалады, бірақ келесі ауылға барасың, анда басқаша, анда кісілер жаңағыдай толып келеді жаңағыдай залға, сонда көңілім көтеріп жаңағыдай иә сіздерге қызық екен деп сондай көңілмен жүресің. Сондықтан айтып тұрмын ғой, әрбір ауылдарда өзінің несі, айырмашылықтары бар, аудандарда да айырмашылықтары бар, бірақ жалпы осы неше қазірде қазірдің өзінде 20-ның үстінде кездесулерді өткіздім, жалпы халықтың қызығы бар екен мына сайлауға, назарын аударып жатыр халық дейтін. Сондықтан ешқандай артқа бұрылам, мына бәрін қоям, шаршадым деген ондай ой жоқ қазір мүлдем. Сіз жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, бізге сондай мүмкіндік берді дедіңіз. Енді бұл Тоқаевтың беріп отырған мүмкіндігі деп қарастырсақ та болады. 15 жылдан бері елімізде мәжіліске тәуелсіз кандидаттарды қатыстырмаған. 2004 жыл Назарбаевтың тұсында алып тастады. Енді Тоқаев неге осы жолы жаңағы парламенттің 30%-ын тәуелсіз дейікші кандидаттардан құрастырғысы келді? Бұл мүмкіндік бергеннің астарында не жатыр деп ойлайсыз? Ол енді саясат қой, Тоқаевтың өткізіп жатқаны. Енді бірінші Тоқаев мүмкін бүкіл жаңағы халықаралық ұйымдарға көрсеткісі келетін болар, біздің мына Қазақстанда осыншама не демократиялық процестер жүріп жатыр деп. Бірақ мына сайлауға қатысып жатырмын, кісілермен кездескенде олар да менен сұрақ қояды, Лұқпан, бұл шынымен де демократиялық бір өзгеріс болайын деп жатыр ма, қалай ойлайсың деп. Сонда мен жауап беретін осылай жауап беремін. Тоқаев бір шалқайтып демократияның есігін ашып қойып айтуға болмайды. Ол жаңағы сол біздің Қазақстан бір форчкасын ашып қойып жаңағы кішкентай сондай мүмкіндік беріп жатыр. Ертең мен ойлаймын, қазір мына басқа аймақтарды, біздің аймақты, басқа Қазақстанның аймағын қарастырғанда мына өз-өздерін ұсынып жатқан кандидаттардың ішінде бізде де батыс Қазақстанда да басқа аймақтарда билікті қолдайтын сондай самовыдвиженецтер бар екен. Олар енді өздерінше белсенділер, блогер, сондай сымақтар бар жаңағыдай. Ол да жаңағы Тоқаевтың бір сондай ойлап қойған сценарий болар деп ойлап тұрмын. Ертең осы сайлау күні, 19 наурыз күні сондай блогерлерде жаңағы белсенді сымақ кісілерді, бірақ билікті қолдайтын кісілерді жаңағы оларды шығарып
солай да болу мүмкін. Қалай дауыс берсе де, жаңағы тек қана өзіне керек кандидаттарын депутат қана өткізіп, сондай да сүйеу мүмкін ол жағынан. Сондықтан ойлап тұрмын, ол жаңағы Тоқаевтың ойлап тұрған несі, жаңағы Тоқаевтың штабы, администрациясы, мына бір жағынан осы сайлауды халықаралық ұйымдарға көз бояушылық ретінде сондай бір өткізіп жатқан шарада болу мүмкін. Оны көрерміз енді. 19 наурыз күні нәтижесі қандай болады екен. Ол бір жағынан. Екінші жағынан мен ойлаймын, енді бір шалқайтып ашып қойған есігі болмаса да демократияның, тек қана осындай кішкентай сығырайтып ашып қойып, форшкіні ашып қойса да, мына парламентке 30% тек қана осындай тәуелсіз депутаттар өтсе, сонда соның өзінде де ол енді бір ұзақ жолдың бірінші қадамы деп тануға болады. Санауға болады деп есептеймін. Кейбір ауылдарда кездескенде мен айтамын, ол жаңағы ұзақ жолдың бірінші қадамы, біріншіден. Екіншіден мына елге бір өзгеріс болсын, өзгеріс жаңағы осындай позитивтік бір өзгеріс болсын деп ойласақ, енді наурыз күні үйде қалып қоймайық, барайық, сайлау берейік. Мүмкін болашақта біздің балаларымыз мектепте оқығанда тарих кітаптарында жазылатын болар сондай бір параграф, иә, осы 19 наурыз күні 2023 жылы қазақ халқы өзінің таңдауын таңдағанын істеп, жаңағы өзінің болашағын таңдады дегендей. Осыдан басталды демократиялық өзгеріс. Я ол тек қана бірінші қадамы, я ол қадам жаңағы айтып тұрмын, тек қана 30% ол әрине аз. Еще ол жаңағыдай енді 30%-ның ішінде билікті қолдайтын да депутаттар кіріп кетеді енді. Онда енді жоқ, ол болмайды деп айтуға болмайды. Сондықтан онда пайдаланып өзгертейік енді. Мен солай үміттенемін енді. Ертең болашақта мен болсын, басқа бір нағыз белсенді, нағыз халықтың ашуын, жан айқайын айтатын депутаттар сайланса, бірен саран болса да парламент ішінде, олар айтуыр бір халықтың үнін жеткізеді ғой билікке. Сонымен қатар олар парламентте қандай заңдар қабылданып жатыр, билікте қандай процестер жүріп жатыр, сонда халыққа жеткізетін қабілеттер болады ғой. Сондықтан ойлаймын, мына сайлау не десе о десін, бірақ қатысу керек. Халықты да шақырып жатырмын, үйде қалып қоймаңыз, дауыс беріңіз. Тек қана жаңағыдай ештеңе білмей, қалай болса да дауыс бермей, жаңағы үміткерлердің бағдарламасын оқып, партияларын дұрыстап қараңыз, нағыз халықтың депутаттарын сайланыңыз деп жүрген жерде айта беремін мен осы ойымды. Жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, біздің елімізде бірде бір сайлау әділетті өтпеді деп. Қазіргі мына сайлауды қарап отырсақ, енді бір жағынан сізбен келісем, бір демократияның бірінші қадам болуы мүмкін. Бірақ сонда да дәл бүгінгі жаңалықтарды ашып оқып отырмыз сіз туралы. Қоқандық көрсетті, сіздің жаңағыдай үгіт насихат нелеріңізді, плакаттарыңызды жыртып жатыр екен деп. Мысалы үшін сіз Орал қаласынан, сіз «Уральская неделя» деген газетте, облысқа атақты газетте 20 жылдай жұмыс істедіңіз жаңағыдай. Сізге талай рет қоқандық көрсетті, талай рет отырып шықтыңыз, иә, мысалы үшін. Ал енді қазір депутат ретінде де дәл сондай болып жатыр. Осы туралы толығырақ айтып өтесіз ба? Не болып жатыр Орал қаласында? Себебі мына тәуелсіз кандидаттардың көбін сұхбат алып жатырмыз Алматы мен Астанада, Оралда не болып жатқандығы туралы, жергілікті әкімшілікпен сіздің қатынасыңыз туралы, бұл жаңалық туралы көп адам біле бермейді. Соны өзіңіз айтып өтсеңіз, не болып жатқанын. Иә, біздің батыс қазақстанда Орал деп айтпай ақ қояйын, өйткені тек қана Оралда болатын нәрселер емес, жаңағы біздің мен сайланып жатқан ол бүкіл батыс қазақстан облысы. Біздің батыс қазақстан облысында мынандай нәрселер болып жатыр да. Мысалы, біз тәуелсіздік кандидаттар, тек қана мен емес, басқа да тәуелсіздік кандидаттар жаңағы белгілеп қойған ауылдағы жаңағы мәдениет үйлері, клубтар, халықпен кездесетін орын деп белгілеп қойған кезінде әкімшіліктердің өздері. Бірақ оған алдын ала келісіп барғанда кейде мынандай жағдай болады. Келесің,
Я алдын ала звондап, хабарласып, я келіңіз, мынандай уақытта кісілер жинайын деп едім деп, сонда жергілікті әкімдер айтады, я келіңіз, клуб ашық болады деп. Сонда келгенде кейде мынандай нәрсе де болады. Мысалы, ойбай кешіңіз, біздерде мына аяқ астынан бір концерт өтейін деп жатыр. Әсіресе осы мына біздің батыс Қазақстан облысының солтүстік жақта осындай нәрселер жиі жиі кездесетін жағдайлар жаңағы. Сосын қазір мына екі жұма бұрын бір жарнама агенттігімен шараға отырып жаңағы келісім шартқа отырып қол қойдық, ақшасын төледік. Ол жарнама агенттігі біздің Оралдағы автобустарға жаңағы менің плакатымды іліп қоятын сондай қызмет көрсетеміз деп соған ақшасын алып та плакаттарымызды алып клейледі автобустардың ішіне. Фотоотчетін жіберді жаңағы міне 20 шақты автобустардың ішінде сіздің плакаттарыңыз ілініп тұр. Содан кейін 2 күннен кейін бе маған мынандай хабар келе бастады әртүрлі кісілерден. Оқпан, міне автобусда келе жатырмыз, біздің көзімізше жаңағы кондуктор сіздің плакаттарыңызды жұлып жатыр. Біздер сұрағанда неге жұлып жатыр, сол енді кандидаттың заң дүниесі ғой, жарнамасы. Ол айтады, неден бастықтардан сондай бұйрық келді деп. Соны тексергенде айтқандай сол бүкіл 20 шақты автобустардан плакаттарымды алып тастаған екен. Сонда сол жарнама агенттігіне хабарласты, жарнама агенттігіне хабарластық, айттық енді ақшамызды төледік, не болып жатыр, не проблема. Олар да бейхабар екен. Сосын 1-2 сағаттан кейін маған звондады жарнама агенттігінің бастығы. Айтады, Лұқпан аға, я осындай жағдай болып жатыр екен, сіздің плакаттарыңызды алып тастады мүлдем. Ол жаңағы автопарктің иелері сондай бұйрық берді. Сосын ол бірнеше автопарк қой, оларға звондадым, сұрадым, не болды, сізге жаңа ақшаңыз төленді, неге алып жатсыз деп. Олар айтады, Лұқпан, біздерге жаңа акиматтан ауызша бұйрық берді, осындай распоряжение алып тастаңыз деп. Енді акимат звондасақ, облыс акиматы болсын, қала акиматы болсын, екеуіне де звондадым. Олардың айтатыны сол бір сөз, Лұқпан, біз ешқандай қатысымыз жоқ, ол жеке меншік автопарктер, біз мемлекеттік орган, ешқандай оларға жаңағы қысым бұйрық беруге ешқандай құқымыз жоқ, сондықтан ол жаңағы автопарктердің өздері шығарыватқан нәрсесі деп мойындамайды. Автопарктің иелері айтады, енді біздерге мынандай бұйрық бергенде біз қалай десеңіз де бәрібір әкімшілікке бағынамыз, олардан келіп тұр деп. Сол шетмен шеті жоқ проблема осындай. Сонымен кім оған жауапты екен, кім сондай бұйрық берген, қазірге дейін әлі белгісіз. Бірақ жаңағы жарнама агенттігі ақшасын қайтарды маған. Ең қызықтысы сол. Басқа кандидаттардың партияларының плакаттары ілініп тұр, автобустардың ішінде қалды. Тек қана мен маған тіреліп тұр ғой, сол тек қана менің плакаттарымды алып тастады. Одан басқа сізге қандай да бір қысым көрсетіліп жатыр ма? Немесе алдында Думан Мұхаметкәріммен сұхбаттасқан кезде ол кісі айтты, маған ақша ұсынғандар болды деді, кандидатураңды шешіп таста, сайлауға түспе, мен саған ақша беремін дегендер болды деді. Сосын бір түрлі адамдардың телефон шалып жаңағыдай қорқытқаны да болды, сондай жағдайлар болды деп Думан айтып жатыр. Сізге одан басқа қандай да бір қысым көрсетіліп жатыр ма қазіргі уақытта? Жоқ, шүкір ондай болған жоқ жағдай. Думандікіндей маған андай не болды ғой, жаңағы мен хабарлағанда осы мына сайлауға қатысайын деп жатырмын, сайлау додасына үміткер ретінде. Сол хабар шыққаннан кейін 2 күннен кейін ба, бұрынғы Орал апталығы редакциясында жұмыс істедім ғой, 2 жыл болды семейде шығып кеткеніме. Сол Орал апталығы редакциясының алдында 4 кісі митинг сымақ сондай бір шара өткізді, плакаттарды ұстап, Лұқпан ол тараздық туғыздырады, Лұқпан это русофоб, Лұқпан призывает выгонять русских деп сондай не плакаттармен шықты. Бірақ ең қызықтысы, олар 4 кісі шықты плакаттарын жайып, 4 минуттай тұртты. Сол 4 минуттың ішінде редакциядан жаңағы бұрынғы әріптестерім шығып видеоға бейнеге түсірді де, сонда сол тұрған кісілерге әкімнің, қала әкімшілігінің ішкі саясат бөлімшесінің бір жұмыскер жақындап сол кісілерге айтты, сіздің митингіңіз, мына жиналып тұрған шараларыңыз ол заңсыз, сіз рұқсат алған жоқсыз, сондықтан тараңыз деп.
олар бәрде плакаттарын жинап алып кетті. Бір сөз айтты. Содан кейін, үш күннен кейін бе, сол бейне, сол митингтен бейне Фейсбукқа шыққаннан кейін, маған менен бір кісі хабарласты, сол айтады, жаңағы бір видеода төрт кісінің біреуін мен таныйм, менің көршім Николай дейтін. Телефоны мені саған, телефон номері хабарлас. Сол Николаймен хабарласқанда ол кісі кәдімгідей қалан қарапайым кісі, жаңағы ол жасы 57-де ме, жұмыссыз. Сол телефонмен сөйлескенде записім бар, сол жазбалған әңгімен. Сонда сол Николай ең біріншіден звандағанда мен өзі атымды айтатым, өзімді таныстырып. Николай, меня зовут Лукпан Ахмедияров, я вот вам звоню из-за митинга. Сонда ол жанағы мен танымай, Лукпан? Какой Лукпан? Какой? Я говорю, ну вы против меня митинговали. Митинге шықтыңыз ғой. Какой митинг? Бейхабар вообще, түсінбеді. Сосын мен есіне салдым, мені мынандай күні сіз митингке қатыстыңыз, төрт кісі жанағы плакат жайып тұрдыңыз Лукпан Ахмедияровқа қарсы. Содан кейін, ай-ай-ай, болды-болды сондай нәрсе. Сосын мен айтам, сіз мен танымайтын болсаңыз, неге митингке қатыстыңыз? Жоқ, мен жаңа өз шаруалармен көшеде кетіп бара жатқанда, маған жас жігіт, екі жас жігіт жақындап, ер адам корочкаларын көрсетті, акиматта жұмыс істейміз, мені қазір мынандай жерге бізбен бірге жүріңіз, плакат ұстайсыз, жаңа акиматтың шарасы деп. Соларға сеніп қалып, барында, содан кейін опыр-топыр жаңағы төрт минут ішінде болып қалған нәрсе, содан кейін ойландым дейді, бұл не митинг, қандай митинг. Ну, сондай, сол жаңағы Николай, ол сөзім ауыр болмасын, судай надан, ол жағын, саяси жағын. Содан, сол әңгімен жазып алдым да, қалалық әкімшілігіне звандадым, әкімнің өзіне звандадым, Сатқановқа, мынау не істеп жатқаныңыз, бұл жаңағы хабар, жаңағы кісі Николай айтып жатыр ғой, сіздің жұмыскерлеріңіз жақындап, оны жаңағы акимат сотрудниктері келіп, оны алып кетті деп жаңағы митингке шақырды. Ол жаңағыдай енді чиновниктердің айтатын сөзін білесіз ғой, жоқ, мойындамайды, жоқ, Лукан Селович, бізде ондай мүлден жұмыстанбаймыз, ондай нәрсемен жаңағы айналыспаймыз, ол сізге жалған ақпарат берді, білмейміз, анау мынау деп сонымен мойындамайды. Айтып. Содан кейін Трекин деген ауылға барғанда кісілермен кездескенде жаңағы залға кісілер жиналды ауылдың тұрғындары. Сонда кездесу өткізіп жатқанда өзім бағдарламамды айтып жатырмын ғой. Бір уақытта залдың ішіне екі жас жігіт капюшон бүркініп алып, беттерінде жаңағы бетперде маскамен жүгіріп келіп залдың ортасына плакаттарын жайды. Лукпан русофоб, не голосуйте за Лукпана, мы его не поддерживаем. Ахалят-ахалят-та қашты ғой залдан. Жаңағы залдағы отырған сол ауылдың тұрғындарының екеуі олардың артынан ізіне түсті, қуып жетеміз деп. Бірақ қуып жете алмады. Сол екі жігіт залдан жүгіріп шыққанда сыртта машиналар күтіп отыр екен. Сол машинаға отырып кетіп қалды тез. Сонда Трекин тұрғындары айтады ғой, ауылдың тұрғындары, мынау қайдағы жігіттер, олар танымаймыз, мынау вообще біздің ауылдың жігіттері емес деп. Сондықтан ойлаймын, осындай әрекетті жасап жатқан сол жаңағы біздің билік, мен күмәнім жоқ, олар не үшін оны жасап жатыр, неге жасап жатыр, құдай білсін, расчеттары қандай екен. Содан басқа мына біздің Оралда көп не тарады әлеуметтік желілерде, андай әртүрлі ролик. Ролик жаңағы мен туралы, Лукпан шетелдің шпионы, ол шетелден ақша алады, ол қазақты елін ойламайды, ол сатқын шпион, сондай. Кезінде Совет Сталин кезіндегі ана нелер болды ғой, враг народа дейді. Тап сондай нәрселер жаңағы. Сізді халықтың жауы деп отырған? Иә, халықтың жауы деп. Сосын бірнеше паблик ашылған жаңағы «Вся правда» Лукпане Ахмедиярове, сосын тағы не «Вершитель правосудия» деген блогер, анонимный блогер пайда болды қазір, ол да көп жазып жатыр, ана ВКонтакте, одноклассниктарда сондай топтарды ашып, Фейсбукта. Сондай көп нәрселер қазір болып жатыр, шынды айтса, оның бәрін теріп айтып жатыр, айтса ол бірнеше сағат созылатын әңгіме, шынды айтса. Енді бұл барып тұрған бассыздық қой, бұл барып тұрған заңсыздық. Жаңа былай қарап отырсақ та, енді әкімшіліктің тікелей қатысы бар екені түсінікті да бір жағынан. Енді олардың
Мен бір пікірімді қоса кетейін, бұлардың істеп отырғаны сіздің жаңдай не қорқ беделіңізден қорқып отыр ғой сайлауда. Енді адамдар дауыс береді сізге, сіздің беделіңізді біледі, сізге көпшілік адам таниды деген сияқты Батыс Қазақстандағы. Содан қорқып отырғаннан істеп отырған дүние. Бірақ бұны қалайда енді полицияға апарсаңыз, немесе сотқа апарсаңыз, оны дәлелдеу мүмкін емес сияқты. Иә, дәлелдеу мүмкін емес, өйткені бүкіл жаңағы таратқан мен туралы тарататын жаңағы компроматты осындай, ол анонимный жаңағы чаттар, топтар, сондай блогерлер, аты жоқ блогерлер, оны шетін таба алмайсың жаңағы. Кім оны таратып жатыр дәлелдеп, оны айта алмайсың. Жалпы қарап отырсақ, соңғы уақытта YouTube арнасында, YouTube-та да, Instagram-да да тәуелсіз журналистер, тәуелсіз кандидаттар туралы роликтер көп тарап жатыр. Оның ішінде сіз туралы да бар. Мен өзім туралы да бір-екеу көрдім. Мен депутат қатысып жатқан жоқпын, бірақ сонда да бәрі туралы түсіріп жатыр екен енді. Миллиондаған ақшаны құртып, жаңа жарнамалауға. Енді оның жарайды. Бөлек бұл бітпейтін сондай бір нәрсе сияқты да, біздің жаңа Қазақстан болсын, ескі Қазақстан болсын, баяғы әдістердің несі ғой енді. Жалғасы ғой. Ал сіз депутат туралы, депутаттығыңыз туралы сөйлейтін болсақ, сіз енді түсердің алдында Батыс Қазақстанның мәселелерін, проблемаларын жақсы білесіз ғой. Осыған арқа сүйеп бағдарлама дайындаған шығарсыз. Осы бағдарламаңыз туралы айтып өтсеңіз, Батыс Қазақстанда қалай, нені өзгерту керек, не істер едіңіз, парламентке барсаңыз неден бастар едіңіз, сол туралы айтып өтсеңіз сіздің болашақ сайлаушыларыңызға. Мен жаңа кісілермен кездесуге барғанда ауыл жаққа, енді қазір келесі аптадан қаланың ішінде өткіземіз бірінші сондай кездесулерді. Сол кездесулерде мен бірінші бастағанда ең бас сөзім кісілерге айтам. Мен сайлауға түсіватқан себебім ертен жаңа парламентке сайлаудың нәтижесімен сайланып атсам, менің мақсатым заң өзгерту ең біріншіден. Өйткені парламент ол заң беруші орган, біздің жаңағы биліктің үш тармағы бар ғой, сол екінші тармағы заң беруші тармағы. Сол парламент негізі жұмысы заңды талқылау мен заңды қабылдау. Сондықтан менің мақсатым ертен парламентке өтіп атсам сол жаңағы заңды өзгерту. Өйткені мына біздің елдегі проблемаларды алсақ, қандай бір күрделі сұрақты алсаң да, ол әлеуметтік сұрақ болсын, ол экономика жағынан сұрақ болсын, ол аймақтық бір таза Батыс Қазақстан проблемаларын алсақ, әлде Шығыс Қазақстан проблемаларын алсақ, қандай сұрақты, мәселені алсаң да, ең түбінде заңға тірелеміз де қоямыз. Ол қандай заң солай жазылды. Мысалы қазір мына ауылдарды аралап жүрмін ғой. Ауылдарда кісілер мынандай проблемалар да айтады. Кезінде біздерде денсаулық сақтандыру қорды ашты ғой енді. Бүкіл қазақстандықтар сол денсаулық сақтандыру жүйесін бойынша жаңағы взносын төлейді. Бірақ ауылдық жерде ешқандай сапалы бір медициналық қызмет халыққа көрсетіліп жатқан жоқ. Не болса да, анализ тапсыратын болса да, дәрігерге қарайтын болса да, емделсе де сол немен бітеді. Өз ақшаларын төлеп, сонымен емделеді. Ешқандай сол жаңағы кезінде жазылып қалған заңның сапасы соншама төмендік болғаны ешқандай халыққа пайдасын келтіріп жатқан жоқ ол заң. Ол заңды өзгерту керек, ол міндетті түрде ол өзгерту керек. Сол тағы бір айта кетер нәрсе, мен кездесулерде айтам жаңағы халықпен. Менің мақсатым не үшін баратырмын, ол мына елде саяси өзгеріс болу керек. Міндетті түрде саяси өзгеріс талап қоймасақ, басқа айтылған сөз ол бәрі бос сөз. Тек қана саяси өзгеріс. Ең біріншіден супер президенттік билікті оны шектеу керек. Президентте қазір отырған Тоқаев оны жауапкершілігін сұрағын оны көтеру керек. Кезінде былтыр қаңтар айында халыққа ескертусіз оқ атыңыз деген берген бұйрығы ол таза қылмыс қой енді. Ол қылмыс бойынша ол жауапкершілікке тартылған жоқ. Ешкімге қойып жатқан жоқ ол сұрақты, жауапкершілік президент тартайық деп. Менің мақсатым парламентке ертен барып жатсам сол жаңа бірінші Тоқаев, оның алдында болған Назарбаев, тәуелсіздік Қазақстан тарихында жазылып қалған екі қанды бет, Жаңаөзен 2011 жыл қаңтар 22 жылы, сол
екі жазылып қалған қанды бетті жауап бойынша жауапкершілікке міндетті түрде осы екісі тартылу керек. Оны қой керек ол сұрақты. Сосын саяси өзгерісті алсақ, қазір енді мына суперпрезиденттік билігін шектеп парламенттің билігін көтереміз десек, парламентте қазір толған аманат бұрынғы нұрата. Ол нен белгісі? Ол жаңа кезінде Қазақстанда саяси партия туралы жазылып қалған қабылдан қалған заң оңды сапасы өте төмен. Оны арнайы солай жазды. Біздің Қазақстанда жаңағы билікке бағынбайтын тәуелсіз партия, саяси партия болмасын деп солай сондай заңды жазып қойды. Парламенттегі отырған депутаттар қабылдады. Ол заңды өзгерту керек пе? Міндетті түрде ол заңды өзгерту керек. Өткені біздің парламентте пікір талас, бәсекелестік, конкуренция болмаса көп партиялардың ішінде, онда сол бұрынғы бір партиялық монополия, таза саяси монополия солай жалғастыра береді, ешқандай өзгеріс елде болмайды. Сосын біздің Қазақстанда сенат бар парламенттің ішіндегі, сосын ассамблея народов Қазақстаны. Осындай Құдайға керек емес, біздің халыққа керек емес органдарды онда алып тастау керек заң бойынша. Ол үшін заңды өзгерту керек. Сенат біздерде унитарлық елде сенат болу ол бір логикада әділеттікке сыймайтын нәрсе енді. Ақылға сыймайтын нәрсе. Оны алып тастау керек деп ойлаймын. Осындай талаптар, жаңа мақсаттар қойып отқан. Міндет түрде осы елде жаңа саяси өзгеріс болу керек. Сайлау туралы заңды өзгерту керек. Сосын көп өзгертетін заңдардың саны көп. Енді ауылдық жерлерді аралап жүргенде кезінде АСП, адресіне социальный помощь дейді ғой, енді адрес әлеуметтік көмек. Ол туралы заңды өзгерту керек. Өткені ол заң жұмыс істемей жатыр. Ауылдық жерде әлеуметтік жағдайы төмен, халық көп. Бірақ олар ешқандай елден көмек көріп отқан жоқ үкіметтен. Көп болса сол пандемия кезінде бір рет алған болар сол 42 мың жарым мың теңгені болып. Онда өзгерту керек. Бюджет саласын алсақ та онда өзгерту керек. АСП жағын алсақ та ол кезінде сондай қисық жағып қалған заң халыққа ешқандай қорғайтын заң емес. Жұмыстануға мүлден ешқандай мүмкін жоқ жаңағы сол заңды. Сондықтан сол заңды өзгерту керек, мен ойлаймын міндетті түрде оны өзгерту керек. Бірақ негізі сол менің ойым халыққа жеткізіп жатқаным, біздің елде міндетті түрде саяси өзгеріс керек қазір. Ол саяси өзгеріс істеу үшін жаңағы заңдарды өзгерту керек ең біріншіден. Сондықтан бара жатқан мақсатым парламентке осы. Мәселе, заң өзгерту, саяси өзгерістікке мүмкіндік туғыздыру. Ол саяси өзгерісті аузымызға алмасақ, жаңа айтпасақ оны, саяси өзгерісті, онда басқа сөз, қалған сөз, ол бәрі бос сөз. Ешқандай өзгеріс болмайды елде, сол баяқ диктатурамен қала береміз. Енді соңғы бір-екі сұрағым қалды сізге. Жаңағы өзіңіз айтып өттіңіз, мына русофоб деп айтып жатыр енді. Оны айтып жатқан себебі, енді яғни биліктің бұны пайдаланып жатқан себебі, сіз Ресейдің басқыншылық соғысына қарсы шығып жүрген адамсыз. Бұл жерде менің сұрағым екі бөлімнен тұрады. Егер ертең депутат болып сайлаған жағдайда, енді сіздің сөйлеген әр сөзіңіз мемлекеттің сөзі болып қабылданады ғой бұл жерде. Яғни Ресейге қарсы сөйлесеңіз де, бұл Қазақстанға қарсы, Қазақстанның бір ресми позициясы деп қабылдануы мүмкін. Бұл жағынан мысал үшін көптеген саясат танушылар болсын, саясаткерлер болсын, айтып жатқаны Ресейге онша жаңдай. Ресейге қарсы шықпауымыз керек, себебі олар ертең бізге қарсы шыға бастаса, онда біздің күшіміз жетпей қалады деп. Еліміздің ресми позициясы қандай болу керек деп ойлайсыз? Және де екіншіден, өзіңіз жаңдай соңғы кезде айналысып жүрсіз бе, әлде осы сепаратизмге шақырып жүрген адамдарды шығаруыңызды, немесе жаңдай Ресейді қолдап жүрген адамдарды жазып жүргеніңізді, соның барлығын әлде істеп жүрсіз бе, әлде тоқтаттыңыз ба саясатқа өткеннен кейін? Түсінікті, өте орынды сұрақ. Саяси, Ресейге байланысты әңгімелесек, енді біріншіден ол Ресей, маған да талай кісілер айтады, Лұқпан, ол Ресейге қарсы сондай
әңгіме қазір көтерсек, ертең біздерге шағын, бірақ ол ресейлік қазір Путин саясатын алсақ, ол имперский дейді ғой енді орысша, иә, сондай биліктің табиғаты, қазіргі Ресей Федерациясының биліктің табиғаты осындай сынып кеткен. Олар ешқашанда Путин билікте отырса, олар бәрібір сондай саясат жүргізе береді. Ол біз қарсы айтпаймыз ба? Ресей Қазақстанда орыс тілін шектеватыр, біздің орыс тілде жаңағы отандастарымыздың құқын шектеватыр деп, оларды не босатайық. Тап Украинаға айтатын сөздері Қазақстанға қазірден бастап олар айтыватыр, жаңағы айтып жатыр Ресей саясаткерлері. Думада отырған депутаттары болсын, үкіметтегі отырған кісілері де болсын. Олар сондай әңгімен қазірден бастап та оны айтып отыр. Сондықтан мен осындай кісілер маған сөйлегенде, жаңа оқпан наласын сен оны, жаңа ұйықтап жатқан аюды оятып дегендей. Мен айтамын, оны ол бәрібір істейтін нәрсе. Ол бәрібір нәтижесінде ең түбінде бәрібір Ресей Федерациясының саясаты сондай, олар бәрібір бір уақытта бізге де өзінің қаруын бұрып, бізге де шабуыл жасайтындай сондай болуы мүмкін. Ол мүмкіншіліктің несі процентісі өте биік жаңағыдай. Сондықтан оны қазірден бастап айту керек. Біздің тәуелсіздік Қазақстан саясаты мынандай болу керек қой негізінде. Біріншіден біздерге кезінде екі ұйымға жаңағы Ресеймен кіргізіп жіберді Назарбаев. Ол жаңағы ОДКБ, ОДКБ-ның жұмысын көрдік қаңтар кезінде. Екіншісі жаңағы ЕАЭС, Евразиялық экономикалық ұйым. Екеуін осы ұйымды алсақ, ешқандай Қазақстанға пайда келіватқан, пайда келтіріватқан бір пайдасы бар деп сондай келісім деп айта алмаймын. Екеуінде де Қазақстанға келіп тұрған тек қана зиян, содан шығу керек міндетті түрде, менің жеке ойым. Ал жаңағы мына біздің Оралдағы тұратын біздерде халық орыстар да көп, қазақтар да көп. Орыстар Қазақстанда, біздің Батыс Қазақстанда тұратын орыстар өкінішке орай кезінде Ресей телевизорын қарап, әбден милары жаңа пропагандамен олан қалды. Сонда кісілер менен сұрайды, оқпан, ал жақсы, оны қалай шешуге болады? Жаңағы ешқандай кризиске әкелмей жаңағы қоғамымызды, оны қалай шешу? Сонда мен айтам, оны шешімім, менің ұстаным былай, жаңағы ұсынысым. Ең біріншіден мына көптеген интернетке шығып жатқан видеороликтер, Қазақстанда тұратын кейбір азаматтар жаңағы сепаратистік әңгіме жүргізіп, иә, келесі күні олар міндетті түрде жаңағы өкініп, жыланып, кешірім сұрайтын видеода жазып алады. Бірақ ол ненің белгісі? Ол жаңағы біздің қоғамда біз бір халық, бір ұлт деп айта алмаймыз. Ол жаңағы қоғамдағы болып жатқан араздық, ұлт араздық. Ол неден болып жатыр? Өткені 30 жылдың ішінде біздің билікте отырған кісілер бірде бір жаңағыдай бір ұлт болсын, бір халық болсын сондай жұмыстанған жұмысы болған жоқ олардың жаңағы. Кезінде олар заңға жазып қойды, енгізіп қойды. Мемлекеттік тілі қазақ тілі, сонымен қатар орыс тілі де пайдаланады деп Ресейдің жаңағы теледидарын да жапқан жоқ. Көптеген мыңдаған кісілер қарап жатыр сол Ресей теледидарларын, телеарналарын. Ол телеарналар соңғы 10 жылда пропагандаға айналып кетті, таза пропаганда. Журналистика ешқандай қатысы жоқ, тек қана сол жаңағы пропаганда үгіттеу халықты. Ресей сондай ел, жаңағы Ресейдің жерлері мол, ол жерлер қайтару керек деген сондай пропаганда қаптап кетті. Сол пропаганданы тыңдаған кісілер соншама сынып кетті олардың ойларына. Мына Ресейдің пропагандасы, олар мына біздің елде тұрып, Қазақстанда тұрып, осы Қазақстанды менің отаным, менің елім дейтін вообще мүлден ойлары жоқ. Қазақстанда тұрады денесімен, бірақ ойы сол баяғы Ресей. Оны қалай тоқтатуға болады? Ең біріншіден мен айтып тұрмын, менің ұсынысым 15 жылдың ішінде поэтапно жаңағыдай балабақшалардан бастап
бүкіл білім беру саласын қазақ тіліне аудару керек. Ол қандай нәтиже береді? Мысалы, біздер балабақшалардан бастасақ, бүкіл Қазақстанда балабақшалар жаңа қазақ тіліне көшіп, балалардың қандай ұлты болса да, олардың қандай Құдайға сүйінсе де ата-аналары, қандай тілде үйде сөйлесе де, олар десатқа балабақшаларға барып, қазақ тілінде білім алып, 3 жылдан кейін мектепке барғанда бірінші класстарды қазақ тіліне аудару керек. Ойлаймын. Келесі жылы содан кейін екінші класстар, содан кейін арғы жылы үшінші класстар, бүкіл солай 15 жылдың ішінде біз бүкіл білім салу жаңағы мектептер, балабақшаларды қазақ тіліне аударып, қазақ тілін оқып шыққан, қазақ тілін білетін жастарымыз мектепті бітіргенде, сол жастардың ішінде уже тіл мәселесі көтерілмейді. Олар бір тілді білет, бір тілді түсінет, бір тілді жаңағы мәліметті алады. Я үйлерінде, мен айтып тұрмын, ол жаңағы мен айтып тұрған әңгімем, ол орыс тіліне тыйым салайық деген әңгіме емес. Орыс тілге ешқандай тыйым салыңыз деп үгіттеу жасап жатқан жоқ. Ол тек қана білім саланы қазақ тіліне аудару керек деген осындай оймен айтып тұрған. Сонда ғана тек қана жастарымыз мектепті бітіргенде солай жайлап-жайлап біз бүкіл халқымызды бір халық, бір ұлт деп бірігіп сондай ана айранды ұйытатындай ұйытқы болу керек қой енді. Сол ұйытқының ролін жаңағы тіліміз атқарады. Біз қазір мына ойбай мынандай әңгімеден ұлт араздық болады деп, көрші еліміз ашуланады деп солай ойлансақ, ондай ешқандай өзгеріс болмайды. Ондай мынандай сепаратист әңгіме 5 жылдан кейін де болады, 10 жылдан кейін де болады, 20 жылдан кейін де болады. Аяғында міндетті түрде бір сілкініске алып келеді. Осындай қоғамдық бір кризиске алып келеді сол осындай жағдай. Сондықтан осы біздің қоғамдағы мына спор конфликтілерімізді болашақтағы ұрпақтарымызға қалдырмаймыз деген ойымызда болсақ, онда қазірден бастап осы тіл мәселесін шешу керек. Соны мына кездесуге барғанда халқы кездесулерде міндетті түрде айтам осы ойымды. Мынандай ойым бар, мынандай ұсынысым бар, қалай қарайсыз? Осы менің ұстаным мынандай деп. Сонда халық, келіп жатқан халық оны қолдайды. Бәрі де айтады, дұрыс, я оны баяғыдан шешетін сұрақ, қазірге дейін оны шешпей, жаңағы билік оған көз жұмып өткізген саясаты, жаңағы ішкі саясаты осы мынандай проблемаларға алып келді біздің қоғамымызды. Оны міндетті түрде шешу керек. Екінші жаңағы ұсынысым, міндетті түрде үкімет, біздің Қазақстан үкіметі міндетті түрде орыс телеарналарын өшіру керек Қазақстан жаңағы ақпараттық пространствода. Болмау керек. Біз көріп тұрмыз ғой, олардың жаңағы ақпараттар, ресейлік ақпараттар телеарналары, олар таза пропагандаға айналып кетті. Менің ойым, ұстаным осындай. Жаңағы халыққа халықпен кездесіп жатқанда осы ойымды айтамын міндетті түрде әр сайын. Сонда халық қолдайды, бәрі де айтады, дұрыс, оны баяғыдан шешетін нәрсе, бірақ шешілмей қалды да жаңағы осындай жағдайға қазір әкеліп тұр біздің қоғамымызды. Әсел, мен айта кетейін ең соңында, мына тіл мәселесі туралы мынандай кездесулерде халық менен сұрайды, Лұқпан, сен кезінде журналист атағын шыққанда сен орыс тілінде жазатын газетте жұмыс істедің. Бітірген мектебін орыс, сені орыс тілде жазатын журналист деп танимыз. Қайдан осындай ой сенде жаңағы қазақ тілін мен оларға айтам, кезінде біз мен орыс мектебін бітіріп, ол кезде ешқандай қазақ мектебі де болған жоқ біздің ауылда, қазақ классы да болған жоқ. Сонда 25 жасында ма 30-ға қарай сонда байқадым, осы кезінде Совет одағы кезінде олардың жүргізген саясаты жаңағы қазақ тіліне қарай туралы, әрбір облыста, аймақта қазақ тілінде,
мен замандастарым, замандастарым көбі, мен құрдастарым, олар мен сияқты жаңағы шала қазақтар болып, болды жаңағыдай. Тіл байлығы шамалы, өз мәдениетін білмей, өз халқын тарихын білген жоқпыз, қазақша сөйлеген жоқпыз. Кезінде бізді қоғам үйретті ғой, орыс тілін білсен, сонда айтқан адам боласың деген. Осы жасында ма байқадым, мен бір жиналыста отырғанда, бір туысқандармен бір қонақтықта отырғанда өз өзімді мүгедек инвалид сияқты сезіндім. Жаңағы туысқандарым қазақ тілінде ән айтып айтқанда мен бірде бір сөздерін де білмеймін, жаңағы әндердің өлеңдерін қоса алмаймын да, жаңағы ит сияқты тек қана бәрін білемін, тек қана айта алмаймын. Сол көзім бақырайып отырды. Ол мен ойлаймын, біздің Қазақстанда менің замандастарымның ішінде көптеген сондай кісілер бар. Ол жаңа іштеріміздегі травма болып қалған. Оны өзгерту үшін сол айтып тұрмын ғой, осындай өзгеру болу керек біздің елде. Енді мына сайлау алдында кісілерге айтарым, біздің Қазақстанда 19 наурыз күні үйде отырып қалмайық. Батыс Қазақстандағы жерлестеріме айтарым, мен болсын, басқа бір кандидат болсын, енді қазір үміткерлердің саны біздің облыс бойынша 11 кісі, бір орынға таласып жатырмыз. Кімді сайласаңыз да, ол нағыз халық ойлайтын, артынан билік итермелеп жүрген кандидат емес, а нағыз халықтың депутаты болып сайлансын деп соған шақырып жатыр кісілерді. Сондай халық сайланған депутат болса, басқа біреу, мен емес, әділ таза сайлаудың жаңағы дауыстарын есептеп кәдімгідей халықтың сайланған депутаты болса, мен қуана қуана жаңағы өзім барып қолын жаңағы қол беріп оны құттықтаймын. Осындай депутат болса, ешқандай фальсификация емес, ешқандай жаңағы административный ресурс пайдаланбай таза халқының сайланған жаңағы депутат болса, осындай менің арманым деп айтайықшы. Енді армандаған еліміз, қазақ еліміз, әділеттік ел, үкімет, мемлекет болсын деп ойласа, осындай ойымыз болсақ, міндетті түрде 19 наурыз күні үйде отырып қалмай сол дауыс беретін сайлау учаскелеріне барып дауыс беру керек. Соған шақырып жатырмын кісілерді, отандастарымыз, бүкіл отандастарымызды. Иә, бұл менде толықтай келсем. Жалпы бізде қалай қарап отырсақ та сайлауға адам онша көп бармайды, парламент сайлауына онша адам көп бармайды, оның да себебі бар. Депутат деген сөздің мағынасы ұмытылып қалған сияқты. Соңғы 30 жылдың ішінде халықтың өкілі деген мағынаны білдіретін көп адам ұмытып қалған сияқты. Депутаттардың аттарын да білмейміз, есімдерін де, түрлерін де білмейміз деген сияқты. Сондықтан көп адам бара бермейді. Айтқаныңызға 100% қосыламын. 19 наурыз күні ең бастысы белсенділік көрсетіп сайлауға бару керек деген сондай ұстанымды өзімде ұстаймын, өзімде қолдаймын. Рахмет, Успан, уақытыңызды бөліп барлығын айта кеткеніңізге. Құрметті көрермендер, Лұқпан Ахмедияров Батыс Қазақстан облысы бойынша 14-ші бір мандаттық сайлау округі бойынша мәжіліске үміткер, кандидат. Қосымша сұрақтарыңыз болса, пікірге немесе Лұқпан Ахмедияровтың әлеуметтік желілеріне жазып өтсеңіздер болады. Біздің арнаны қолдайым десеңіздер, осы видеоның астында біздің реквизиттеріміз берілген. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Сіздермен бірге болған Лұқпан Ахмедияров, және де мен, Әсем Жәбішева. Амандықта көріскенше, сау.